Су жаңа дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаттары дәл қазір біздің студиямызда. Ендеше қарсы алайық. Ақын Хабар агенттігіне қарасты Хабар 24 телеарнасының редакторы, әдебиет номинациясы бойынша дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері Жадыра Төкенқызы Байбуланова. Және Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігінің мәдениет және өнер істері департаменті музыка өнері басқармасының сарапшысы Смағұлов Бекзат Болатжанұлы. Ақтөбе газетінің тілшісі журналистік аталымы бойынша дарын мемлекеттік жастар сыйлығын иеленген Тасқалиев Айбек Серікұлы ендеше қонақтарымызды қарсы алайық. Қарсы алайық. Ал, ассалаумағалейкум. Марапаттарыңыз құтты болсын. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Құтты болсын. Жайғасып алыңыздар. Сәлем. Аруымызды орта қалайық. Екі жігіт екі жағынан отыра қалыңыздар. Алдымен өздеріңізге мынау су жаңа марапаттарыңыз дарын сыйлығы құтты болсын дегіміз келеді. Әумин айтсын. Кеуделеріңізде жарқырап тұр, қараңыздаршы қандай әдемі қарасымды. Иә, енді жігіттерде аруымызды бәрі енді бұрыннан дарын ғой, бірақ бұл тек қана ресмилену ғана. Иә, құтты болсын жігіттер. Рахмет. Енді қалай, енді алдымен әсерлеріңізді бөлісе отырайықшы. Осы марапатты алатындықтарыңызды естіген кездеріңізді қашан білдіңіздер және қалай қабылдадыңыздар? Енді бізге қараша айының соңында хабарлады. Өте қуанышты болдық. Шынымен де бұл өте үлкен біз үшін мерей, үлкен жеңіс. Сондықтан да осы хабарды естігенде кәдімгідей қуанып, бүкіл достарымызға хабарласып. Алғаш қай жерден естідіңіз алатын осы жөнді? Маған өздері хабарласты. Осылай сіз осындай алдыңыз деп, сыйлық алдыңыз деп. Сонда өте қуандым. Бірден бізге қарай келдіңіз. Жоқ, кішкене сәл кейін деймін. Ал енді Жадыра, енді біздің Хабар 24-те өзіміздің әріптесіміз, бірақ алған номинациясы, әдебиет номинациясы бойынша. Жадыра ақын екен, көпшілік әдебиет маңайындағы жұртшылық біраз қауым біледі Жадыраның өлеңдерін. Жадыра, бұл шығармашылықтың жаңағындай сізді ұсынған кім? Хабардың әдеби ортадан ұсындыңыз ба? Мен ұсынған осы өзіміздің Хабар агенттігі басшылықтың ұсынысымен жаңағы ақпарат және қоғамдық даму министрлігіне құжаттарым тапсырған болатынмын. 6 ай бұрын басталды ғой бұл дарын бәйгесі. Сол өлеңдерімді жаңағы кітабымды және шабыттан алған жүлделерімді құжаттарым жинап тапсырған болатын. Жадыраны тағы бір рет құттықтаймыз, өйткені кеше өзінің туған күні болды және бұл туған күнде үлкен сыйлық болды. Сыйлық болды. Тамаша сыйлық болған сияқты туған күнде. Иә, өте ерекше, есте қаларлық енді туған күн болды. Өмір бойы ұмытпайтын. Тамаша. Олжас айтқысы келді. Бекзат, аударма саласы бойынша ғой дейме, қателеспесем. Сандерстің ба, кімнің ертегісін аударғанымыз? Қайырлы күн, тағы да баршаңызға. Шынымен бұл келесі таңымызды өте сондай қуанышты, сіздердің жүздеріңізбен қарсы алғанымызды өте қуаныштымын. Шынымен енді Руф Сандерсон деген канадалық жазушы бар, жалпы сол кісінің біраз шығармасын осы қазақ тіліне аударып, елбасы өзінің 2018 жылғы сапарымен ақшқа барған кезде сол конгресс кітапханасы деген бар, бүкіл конгрессмендер отыратын. Сонда Қазақстан кітаптарының орталығы ашылған болатын. Соның аясында өзімнің де кітабын тұсау кесерін жасадым. Сол ағылшын тілінде, қазақ тілінде. Бекзат, Абайдың өлеңдерін бірнеше тілде оқитын өнерің бар екен, е? Бірнеше тіл болғанда қандай тілдер олар сонда? Аударылған сонда, е? Әрине, Абайдың тілі енді көптеген тілдерге аударылған ғой. Келесі жылы Абайдың 175 жылдығы дейді. Сонда ақшыда жүрген кезде бір кісі сұрайды, сен неше тіл білесің дейді. Айттым, үш тіл білем дедім. Ал өз ана тіліңді білесің бе дейді? Білем дедім. Өз ана тілің білген қандай дейді? Мен айттым, like a flying bird дедім, ұшқан құстай дедім. Міне, бұл деген шексіздік қой деп. Сонда бұлай деп қалай еді. Day after day falls behind, no peace in the world can I find. Sword after sword in my mind, swifter than any wind деген кезде Абайдың өлең жаңғы. Күн артынан күн туар, бір күн дамыл еткізбес, ой артынан ой туар, желге мінсең жеткізбес деп. Сенің жауап қайтқан болатынбыз. Біз қайтайықшы осы жерден. Осы кісіле жүргізерсін. Біз сасқамыздан бүйтіп айтамыз ба?
Анангейна, ошында, анангейна. Кырыша сөйлеп кетеміз. Мен сөйлеп кетен, let me introduce myself. My name is... Айтқыла, деп арбыт. Жадыра, енді сіздің өлең, сіздің тақырыбыңыз жалпы лирика сияқты. Көбіне көп осы махаббат тақырыбында қалам тербетін жақсы. Жалпы осы тақырып өзіңізге жақын болып тұр ғой, жоғалды басқа да біз біле бермейтін тақырыптарға қалам тербетіңіз бар ма? Жалпы мен көбінесе көңіл күйі ғой, көңіл күй лирикасы сол бір мүлт еткен шақтарды, сәттерді қағазға түсіру ғой. Үлкен бір тақырыптарға бара қойған жоқпын, себебі табиғатымнан ба білмеймін, бір айғайлап мен деген өлеңдерді жаза алмайды екем. Сондықтан өзімнің жаңағы өзім үшін жазамын өлеңді қағазға. Бәрінде айтатұғын сәт келер деген өлеңіңіз бар. Ол кезде нені меңзедіңіз? Нені айтатұғын сәт келер? Енді он мен оны қатерлі. Оны енді қазір айта алмаймын енді деп. Ол өлең өмірді сиялу мен сүралудың арасы бір ағарып деп аяқталады ғой, мен осыдан 4-5 жыл бұрын бір қатерлі ісікті жеңген кезде жазған өлең болатын. Айтпақшы, сіз сондай осы мына қатерлі ісікті жеңгеннен кейін деп қалдыңыз өзіңіз? Иә. Осындай дүние болған ғой сіздің басыңызда? Иә, ол енді орын алған. Бір тағдырдың сынағы ғой. Соны жеңіп өмірге басқаша көзқараспен қарап жүргенде өлең де өзгеріп, осы жазған өлеңім ғой сол. Негізі сол дерттен кейін шығармашылықта өте үлкен өзгеріс болды. Өлеңім өсті деп айтуға болады. Олжас, Жадыраның өлеңін тыңдайықшы бүгін. Ал иә. Қонаққа де болсын. Ақыннан хал сұрама, жыр сұра дейді. Біздің студиямызға бүгін ақын келіп отыр, Жадыраның ендеше бір өлеңіне кезек бергіміз келіп отыр. Сол өлеңді оқиық енді. Бәрінде айтатын бір сәт берілер. Әзірге ақтарылғым келмейді ашып. Алдыма бір адамдап келіңдер ғұмырға мендей ғашық. Кім білген бастан қашан бақ кетерін, ең ыстық қуанышта мұң алдамшы. Өмірдің қаншалықты тәтті екенін менен кеп сұраңдаршы. Керек пе өлімдеске жиі алудың, жадымда жауабы да тұрады анық. Өмірді сүре алу мен сүйе алудың арасы бір ағарып. Мінекей, жақсы сіз жан семіртеді деймінші, кәдімге семіріп отырмын Олжас. Ал Айбек енді бізде Ақтөбеде газетте журналист, иә? Солай. Иә. Енді бұл мен жалпы журналистика саласында жұмыс істегеніме биыл 11 жыл болыпты. 2008 жыл демек. Дұрыс айтасыз. Мен тұрмыстамын. Не деген математиксіз? 11 жыл тұрмыстамын ғой, мен соны тез айтып тастадым. Демек 2008 жылы, жасым 18 болғанда, жасым 18 болғанда сол әрі оқыдым, әрі жұмыс істедім. Сөйтіп әрі бұл сала мен әрі хоббиім, әрі сүйікті ісім, әрі жұмысым болды. Сөйтіп әйтеуір жұмыста да оқуды да қатар алып жүріп, құдайға шүкір, жоғары оқу орнын Қызылға аяқтап бітірдім дипломға. Енді жақында ғана Ақтөбеден біздің хабар арнасына жаңа бір әріптесіміз келіп қосылды. Азамат қазір жаңалықтар қызметінде, ол кастингтің жеңімпазы ретінде. Енді Айбек дарын сыйлығын алғаннан кейін Елордаға қарай ауыссам қалай екен деген сияқты ой келіп жатқан жоқ па? Жоқ. Ол жағынан әзірге ой жоқ. Себебі барлығымыз бірдей мында келсе қалай болады? Себебі өзіміздің елімізде де адамдар қалу керек, мықтылар. Сондықтан да мен өз елімді, туған жерімді, Ақтөбемді өте сүйем. Біріншіден. Екіншіден менің отбасым бар, анам бар. Сондықтан да үйдің жалғыз баласымын. Соның ерген қыз бар, қарындасым бар. Сондықтан да мен өз отбасымды қимаймын. Дегенмен де бір жақсы ұсыныс болса, осы Ақтанадан... Қарсы емеспін дейсің ғой. Үйберем десе, жақсы қызмет берем десе, сен де кеттің, мен де кеттім, ол да кетті ауылдан. Мен кетемін келеді деп. Ұят болдау бауырдан деген мұқалидің өлеңін еске түсіріп жіберді Айбек. Жалпы негізі Айбектің ұстанымын маған қатты ұнап отыр. Ауылдан бәрімізге, елден бәріміз кетсек, онда кім қалады деген секілді. Тамаша. Енді негізі журналистік сала, бұл қалам ұстаған жандар қай жерде жүрсе де, ол шығармашылығын таныта алатын мүмкіндікке ие. Айбекке сұрақ қояйыншы, осындай байқаулар жастарға не береді? Бұл байқаулардың конкурсын... Біз енді өзіміз алып көрмегеннен кейін сұрай береміз осындай жағдайда. Сұрай береміз, дұрыс. Бәрін айтамын. Сізінде отырсыз деп. Қалай болады екен? Не береді екен деген? Айтылып сіз білесіз бе? Осында байқаулар жалпы біз секілді жас қыз жігіттерге беретін өте көп. Ең алдымен ол ел көресін, жер көресін біріншіден. Екіншіден атақ, даңқ, ақша ол мықты маңызды емес мен үшін. Мен үшін маңыздысы таныс. Осындай мысалы сыйлық алып, танысып қаншамдармен.
сосын көңіл-күй ең бастысы, сосын шығармашылық деңгейде өсу болады. Барлығын көресің, ел танисың, сөйлесесің адамдармен, танысасың деген сияқты. Соның барлығы айналып келгенде бір үлкен бір пайда, үлкен бір күш қайрат береді деп ойлаймын. Сондықтан да мен осындай конкурстарға қатысуға өте қуаныштымын. Егер сіз өзіңіз білетін болсаңыздар, 2012 жылы Астанада өткен халықаралық шабыт фестивалінде лауреат болдым. Иә, бас жүлде алғанмын. Сондықтан да одан бөлек те басқа байқаулардан қалалық оқу деңгейден бас жүлде алып жүрмін. Мақтанбай ақ қояйын деп қойсаңшы. Иә, мақтанбай ақ қояйын. Дегенмен де Айсұлу сұрақ қойды, мен жауап бердім. Өте орынды жауап. Иә, Жадыра, енді Мұқағалидың тағы бір сөзі бар. Поэзия махаббаттан басталып парасатпен аяқталады деген. Жалпы көптеген енді үлкен осы біздің поэзиядағы үлкен тұлғаларымыздың өзі шығармашылығында поэзиядан бастап прозаға қарай ойысқан тұстары да бар. Прозалық еңбектері де бар. Өзің енді шығармашылығыңда болашақта прозаға қарай ойысу жағы ойда бар ма? Әлде әзірге ондай ой келе қойған жоқ? Проза негізі бар ғой, поэзия жазудан да қиын ғой. Иә, ол әрине. Не, прозаны жазамын деп елестете алмаймын, себебі білмеймін, өлең ол баста жазылып қойған сияқты маңдайға. Ақынға қара сөзден өлең оңай ғой. Аха, сондықтан прозаға бәлкім кейін болмаса енді қалам тербе, әзірге ойда жоқ. Мен негізі ойлаймын, иә, не ең бастысы Абайдың 17-ші қара сөзі бар ғой, барлығын жүрекпен орындаса өмірде бүкіл дүниені, иә, жүрекпен. Қара сөзін біледі екенсің. Әрине емес, біз әріптеспіз, таңертең келіп өзіміздің көңілімізді өзіміз осылай көтеріп отырамыз. Бекзат, енді болашақта қандай аудармаларға немесе қандай бір тақырыпты жоспар етіп алып ары қаратай жылжыту ойда бар? Қазір үлкен мынау ертегілер әлеміне қаратай барыпсыз. Негізі осы Ресейдің бір керемет томас бір керемет бір баспасы бар. Сонда ылғи бизнес кітаптар шығарады. Яғни шетелден ең бірінші идея мысалы шықса, алғашқы кітап жарияланса, одан бір жыл өтпей сол Ресейдің баспаларына жақсы-жақсы кітаптар шығарады. Ол адамның өзін дамытуға байланысты интеллектуалдық, рухани кітаптар. Сол сияқты салаларда негізі тағы еңбек еткім келеді. Өйткені бұл сала әлі тың деп ойлаймын. Біздің ең бірінші адамның басшысы ақыл дейді ғой, ой дейді ғой. Сол ақыл ойды тәрбиелеу үшін сол кейбір батыстық бір дамыған бір ойлар керек те секілді. Сонымен ол жеке бір рұқсат болса, өзімнің де бір қырым негізі өлең жазу еді. Ағылшын тілінде жазу. Қытай тілінде деп. Қытай тілінде емес. Қазақ тілі, иә? Бұл дінде де қалады. Насыл өнердің деп. Ана парсы тілінде үйренген болатынбыз сонда. Ая шома инглиси соғбат меконит деп. Шынымен ең бірінші Абай өлең жазбас бұрын парсы ақындарына, шайырларына медет етіп олады ғой. Сөйлі Шәмси, Низами, Науаи, Сағди, Фирдауси, Қожа Хафиз, Бұхаммәси, мәдеттер маған ефәрият. Жақсылық көрсен, ғибрат тілі, жамандық көрсен. Енді тәуелсіздіктің осы қарсаңында бір тәуелсіздік жайлы бір-екі шумақ өлең рұқсат етсеңіз. Бабасы сақ, бабасы ғұн, күлтегін, жау жүректі жылқы мінез жұрт едім. Қойда ығып қалтыраған шағымда қарт уақыт шапаныңмен бүркедің. Сабақтасқан алма кезек текті жұрт, ерлік даңқын тасқа қашап жеткізіп, кешегісін келешегі жалғаған тағдыр қайшы арағылын кеттізіп. Қалқасында қанатының самұрық тыныштықтың бөзгөрпесін жамылып, қанша құздан ақтабан боп төріне асан қазақ жетті міне талығып. Жеттің міне асан қазақ, асылым, алшысынан түсті бүгін асығын, алтын күнді қанатына қондырған мынау менің ғасырым. Тамаша. Осындай нотада енді біз бүгінгі сұхбатымызды аяқтасақ дейміз. Себебі Айсұлу, біздің қазір алдымызда отырған қонақтарымыз жастар жылының жабылу салтанатына қатысады. Ол жерде мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы қатысады деп күтілуде. Ендеше жігіттер, Жадыра, біз сіздердің жолдарыңыз бүгілмейік. Көп-көп рахмет. Студиямызға шақырып құттықтайық дедік. Аз кем сұрақтарымызды қойдық, жауап алдық. Мынау марапат тағы да құтты болсын дегіміз келеді. Құтты болсын. Көп рахмет.